Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бюджет ақшасы игерілмей жатыр. Бүгін облыс әкімдігінде осы мәселе талқыланды. Қаламызда араб алдарының фестивалі өтуде. Астанада өткен дзюдо күресінен әлемдік гран-при додасынан Кеншілер шаһарының палуандары олжалы оралды. Аймағымызда республикалық бюджеттен бөлінген қаржы бірқатар аудан қалалық өңірлерде толықтай игерілмеген көрінеді. Дегенмен кіріс бюджет артып өткен жылмен салыстырғанда біршама өсім байқалған. Сонымен қатар облыстық индустриалдық инновациялық даму саласы еліміздегі 116 ірі мекеменің ішінде осымен 4-ші жыл көш бастап тұр. Бұл жөнінде аталмыш сала басшыларының облыс әкімдігінде берген есебінде мәлім болды. Жиын облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің облыстық мемлекеттік активтер және сатып алу басқармасының жаңа басшысын таныстырумен басталды. Осы уақытқа дейін бұл лауазымды орынды басқарып келген Мұрат Шығанбаевтың басқа жұмысқа ауысуына байланысты ендігі уақытта аталмыш басқарманы Мұрат Кадеков басқаратын болды. Кадеков Мұрат Шолтағұлы 1957 жылы дүниеге келген. Жоғары білімді 1990 жылы Қарағанды мемлекеттік университетін тәмамдаған. Мамандығы экономист. Еңбек жолы 1974 жылы Ағадыр станциясында басталған. 1997 жылдан бері мемлекеттік қызметте бірнеше лауазымды қызметтерді атқарған. Облыстық қаржы қадағалау басқармасында бас бақылаушы ревизордан бөлім бастығына дейін көтерілген. 2005-2007 жылдар аралығында қалалық қаржы бөлімінде жетекшілік еткен. 2007 жылдан 2008 жылы аралығында облыстық басқарма басшысының орынбасары. Осы лауазымды орынға тағайындалғанға дейін облыстық қазыналық департаменті жетекшісінің орынбасары қызметін атқарып келген болатын. Кадрлық өзгерістерді таныстырып өткен облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков күн тәртібінде тұрған екі саланың атқарып отырған ісі мен алға қойған міндеттерін айқындауға бағыттады. Оның алғашқысында аймағымыздың өнеркәсіп және индустриялық инновациялық даму басқармасының соңғы 9 айды қорытындылауға арналған есебі тыңдалды. Төлеген Егенбаевтың айтуынша, жекеменшік мекемелердің сату және сатып алу қарқыны біршама ұлғайған көрінеді. 2014 жылдың жарты жылдығындағы тауар сатылымында 184 миллиардтан астам қаржы айналымға түсті. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 4,6%-ға ұлғайды. Аймағымызда 59 ірі компания жұмыс істеуде. Еліміздегі жергілікті сатып алу көрсеткіші бойынша алдыңғы орынға шықтық. Өңіріміздегі өнеркәсіп саласында атқарылған істерді жан-жақты талқыға салған аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков қаржы саласындағы қарқынды істерді де назардан тыс қалдырмады. Облыстық экономика және қаржы басқармасының жетекшісі Ольга Митрофановна өз есебінде бюджеттен бөлінген қаржыны толықтай игермеген бірнеше өңірлерді атады. Оның ішінде Қарағанды, Теміртау, Сәтбаев қалаларымен қоса маңызды саналатын білім және денсаулық басқармалары бар. Жалпы сомасы 1,5 миллиард теңге жүзеге аспаған. Дегенмен бұл қаржы жалпы соманың 1,5% ғана дегенді алға басқан басқарма жетекшісі атқарылған істерге былайша тоқталды. Осы жылдың қазан айына дейін кіріс бюджеті 99%-ға орындалды. Сәтбаев қаласында 1,2 миллион, Теміртауда 9,7 миллион теңге игерілмесе, денсаулық басқармасында 3,6 миллион теңге игерілмеген, тағы да 64 миллион теңге жүзеге аспаған. Соңғы 9 айдың қорытындысын тыңдаған аймағымыздың басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков атқарылған істерге өзіндік пікірін білдірді. Облыс әкімінің айтуынша, аудан қала әкімдері жұмысқа атүсті қарап жүрген көрінеді. Бюджеттен бөлінген қаржыны ұтымды қолданалмаған аудан қала әкімдеріне қатаң ескерту жасады. Шыны керек, менің таңым бар. Ақтоғай шет ауданында болдым, Қарағандыға бардым. Бәрі де тамаша дегеннен басқаны айтпайды. Ал бітпеген жұмыстар жетерлік. Ешкім әлі де істі аяқтамай кеткен мердігер компанияларды атап алдыма әкелген жоқ. Соншалықты қаржыны жан жаққа шашатында не болды? Әр нәрсенің сұрауы бар. Ал игерілуі қажет қаржыны жүзеге асыра алмаған жетекшілердің істері ұят нәрсе. Істі толықтай қолға алыңдар. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің аудан қала басшыларына алға қойылған міндеттерді жоспарлы түрде жүзеге асыруды жүктеді. Қаржы саласындағы олқылықтардың да орнын толтыру қажеттігін баса айтты. Жастар басқармасының қолдауымен қала жастарына арналған сенім телефоны байланысы қайта қалпына келтірілді. Бүгінгі таңда жеке мәселелер мен психолог маманының көмегіне жүгінген жастардың саны артып отыр. Жеке тұлғаның оның ішінде проблемасы басына төнген жасөспірімнің басқа да түйінді түйткілін шешуге барын салатын сауырпақ ұйымының жұмысы енді бірыңғай қызмет атқаратын болады.
Өмірдің ашысы мен қиындығына төтеп бере алмай мәселені шешу үшін осындай әрекеттерге байланатын жастар саны аз емес. Оларға қиын кезеңде қолдау көрсетіп, мәселенің шешімін табуға қол ұшын беретін мамандар қоғамда бар болғанымен тапшы. Сенім байланысы желісін қайта қалпына келтіруді қолға алған жастар басқармасы да осы олқылықтың алдын алуды көздеп отыр. Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының тапсырысымен мемлекеттік тапсырыс есебінде сауырпақ қоғамдық бірлестігі арқылы сенім телефон қызметі өз жұмысын бастаған болатын. Соның аясында ашылған уақыттан бері осы аймағымыздағы Қарағанды қаласы және Қарағанды облысы төңірегіндегі жастар өзінің психологиялық тұрғыдағы қиын кезеңдерден шығу мәселелері бойынша сұрақтармен хабарласып тұрады және бұл көрсеткіш қазіргі күні 400 адамнан асқан. Бұл қызмет өзінің тиімділігін көрсетіп отыр және де алдағы уақыттарда біз басқарма тарапынан осы жұмыстарды жандандыруда және өзінің өрісін кеңейтуде көп үлес қосатын боламыз. Сауырпа қоғамдық бірлестігінде жанданған сенім байланысы анонимді түрде қоңырау шалған жастардың мәселесін тыңдап, аты жөні мекен жайын білместен кеңес беруді алға қойған. Ең алдымен телефон арқылы мән-жайды толықтап алып, содан кейін тіпті керек болып жатса жүздесуге де шақырады. Солардың бірі Даниил Кряжев. Ол сенім байланысы арқылы сауырпақ бірлестігіне тікелей келуді жөн санаған және іштек сынақтарғанда бір жеңілдеп қалғанын жасырмады. Объясняешь ситуацию какая-то. Мен жеке мәселемен осында көмек сұрап келіп отырмын. Дәл қазір психолог мамамен біраз сөйлесіп, аздап жеңілдеп қалдым. Мынадай қоғамдық бірлестіктің бар екенін достарымнан білдім. Енді әрқашан және әрбір ісімді бастамас бұрын осында хабарласам. Маған мында шынымен көмек көрсетті мамандар. Нөмірді анонимді түрде теріп алып, ақыл кеңеске жүгінген тұлғалардың жас ерекшелігі 15-тен 29-ға дейін жас аралығындағы адамдар. Сенім байланысы тек мәселенің түйінін шешіп қоймай, дәрігерлік тексерістерден өткізуіне жәрдем береді. Сауырпа қоғамдық бірлестігі басшысының айтуынша, қоңырау шалған жас өспірім өзіне керек барлық ақылды алуға мүмкіндігі бар. 2014 год у нас был первый. Қаржының жоқтығына байланысты біз былтырдан бері аздап өз жұмысымызды тоқтатып алдық. Бірақ жастар басқармасының қолдауымен қайтадан қалпына берілді. Мұндай сенім байланыстары міндетті түрде керек. Болашағына балта шапқан жастар жоқ емес. Оларды азайтып мүлдем жою мақсатында осындай жүйені қолға алдық. Аймас Ағатай, Олжас Хаббас, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері біз өз еліміздің патриотымыз тақырыбындағы шара аясында Жезқазған қаласында болып қайтты. Қаламыздың тәртіп сақшылары мен ақпараттық насихаттау тобының аталмыш өңірге сапарының негізгі мақсаты жастарды патриоттық сезімге баулу болды. Облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлерінің ақпараттық насихаттау тобының осындай өңірлерге сапары осы уақытқа дейін Қарқаралы, Балқаш, Осакаров аудандарында орын алған еді. Жезқазған қаласына сапарында насихаттау құрамы бақилық болған милиция генерал-майоры Мұрат Құрманов еске алу мақсатында гүл шоқтарын қойды.
Еліміздің бейбітшілігі үшін еңбек ететін тәртіп сақшылары елімде бұрандатқанда ұлттық абыройымыздың айбынын асқақтатты. Шара аясында тәртіп саласына еңбек сіңген 12 жыл ішкі істер басқармасын басқарған марқұм Мұрат Құрманов атындағы қазақ күрестен жарыс өткізілді. 16 аудан қаладан жиналған тәртіп сақшылары өзара салмақ дәрежесінде күресіп, жеңіске жеткен қызметкерлер ішкі істер департаментінің алғыс хаттарымен марапатталып, сыйлықтарға ие болды. Сонда яқы ішкі істер департаменті қызметкерлері балалар үйінде болып, шағын мерекелік бағдарламаларын ұсынды. Өмірлері қыл үстінде жүретін тәртіп сақшыларының ел тыныштығы үшін атқарар қызметі зор. Жас ұрпақтың бойына жігер беріп, ұлттық намысты оятуға дем қосып отырған біз өз еліміздің патриотымыз тақырыбындағы шара біршама жанның рухын көкке көтергендей болды. Ардақ Ынтықбаев шара барысының негізгі мақсатын былайша түсіндірді. Это в первую очередь у нас сегодня облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлерінің бұл сапары алғашқы емес. Насихат тобының жұмысы барлық аудандарды аралап шықпақ. Әрине, жастарымыздың патриоттық сезімін оятуға маңыз зор деп есептеймін. Ішкі істер департаменті басшылығы салтанат жиынға оркестрлік топты да арнайы ұйымдастырып отыр. Бұл шара батыр әріптестеріміздің ерлігін ұлықтауға да бағытталған. Біз өз еліміздің патриотымыз шарасы жыл бойы өз жалғасын тауып келеді. Осы жиынның жастарға қанат беріп, елге деген сүйіспеншіліктерін арттырары сөзсіз. Мақсат Бесенаев, Бақтияр Оспанов, бірінші Қараған, телеарнасы. Биыл қаламыздағы Видергебурт этномәдени орталығының құрылғанына 25 жыл толды. Бұл уақытта ұйым қоғамда тұрақтылықты сақтауға сүбелі үлесін қосып қана қоймай, қазақ тілін дамытуға атсалысып келеді. Өткен демалыстарда айтулы күнге орай мерекелік шара ұйымдастырылып, қатысушылар неміс халқының мәдениетімен өздерінің шығармашылықтарын таныстырды. Концерттік бағдарламаға түрлі этномәдени бірлестіктерінің төрағалары қатысып, әр ұлттың әндері шырқалды. Неміс этномәдени бірлестігінің негізгі мақсаты неміс халқының салт-дәстүрін Қазақстанда кеңінен насихаттау болып табылады. Айта кету керек, бүгінде біздің орталықта қарт адамдарға әлеуметтік көмек көрсету тобы бар. Ол да біздің жұмысымыздың басты бағыттарының бірі болып саналады. Неміс этномәдени бірлестігі алғашқы күннен бастап ұлттық мәдениеті мен салт-дәстүрін сақтауға арналған іс-шараларды өткізіп, ұлтаралық келісімді сақтауды қолдау жолында тыңғылықты істер атқарып келеді. Орталықтың 25 жылдығына елордадан арнайы келген қонақтар да сахна төрінде өз өнерлерін көрсетті. Бүгін біз таңдау өз қолында атты қойылымын назарларыңызға ұсынамыз. Біздің ұжым өз қойылымдарында жастардың мәселесін қозғайды. 23 қазан халықаралық жарнама қызметкерлерінің күні. Нарық заманында жарнама тұтынушы мен өндіруші арасындағы маңызды дәнекер ғана емес, сауданы жүргізетін қуатты күшке айналып отыр. Атаулы күн қарсаңында тілшілеріміз арнамыздың жарнама бөлімінің қызуда қызықты тіршілігімен танысып қайтқанда жөн санапты. Жадымызға сақталып, жан жақтан жүйкемізді жұқартқан жарнамасыз бүгінгі нарықтық әлеуметтік тыныс тіршілігімізді көзгелестету мүмкін емес. Дегенмен жарнаманың да тарихы терең. Ол ежелгі заманда алғашқы сауда саттықпен бірге пайда болған. Ежелгі саудагерлер өз өнімдеріне дауыстап жарнама жасаған көрінеді. Картошку предлагаю, берите, пожалуйста, помидорчики берем. Налетай, торопись, покупай, живопись. Жарнама дамуының келесі кезеңі таратпа қағаздарға ұласты. Одан келе газет, радио арқылы хабар таратылып, кейін теледидар мен ғаламторға да жетті. Жарнама сауда қозғаушы күш десек, оның тиімдісі әрі әсерлісі телеарна арқылы халыққа жеткізу болып табылады. Мамандардың сөзіне сүйінсе, газет пен радиоға қарағанда көгілдір экран арқылы берілген жарнама көпшілік есінде екесе артық сақталатын көрінеді. Жарнамалауды табыс көзіне айналдырған жандардың бірі Нұрсұлтан Көрпетаев. Өз ісін үлкен құрметпен қарайтын ол, жарнама жасау көптің қолынан келе бермейтін өнер екенін де айтып қалды. Жалпы жоғары деңгейлі немесе мықты жарнама менеджері болу үшін сен біріншіден өз жұмысыңды сүйің керексің, және де өзің сататын тауарының жоғары сапасында нық сенімді болуың керексің. Және де біз осы жұмыс барысында көптеген әртүрлі адамдармен кездесеміз. Олардың көңілін табу үшін біз өзіміз өте сауатты, өте тәрбиелі адам болып, және де өзімізге сенімді болуымыз керек. Жарнама дайындап жарыққа шығаруда менеджерден бөлек бейнеоператор, монтаждаушы мен дизайнерден құрылған шығармашылық топ еңбек етеді. Әрқайсысы да өз ісін шеберлері, осы салада әбден ысылғандар. Нәтижесінде бірінші Қарағанды телеарнасы жарнамалық роликтер мен фильмдер дайындау нарығында танымалдылық мен құрметке ие болды. Біздің өнімдер республикалық және халықаралық деңгейде таратылып, көптеген кәсіпкерлердің саудасына септігін тигізді.
Рекламист это не просто профессия. Жарнама жасау шеберлігін мамандық емес, үнемі қозғалыспен тапқырлықты талап ететін өмір салды деп түсінемін. Бүгінде жарнама нарығында үлкен жетістіктерге жетіп үлгердік. Тұрақты тұтынушыларымыз бен әріптестеріміз де қалыптасты. Олар біздің істеген жұмыстарымызға үлкен баға беруде. Бұл өз ісінің шеберлігінен жасалған ұжымның арқасы деп білемін. Бізде жарнама дайындау қымбат емес, бағалары қолжетімді. Сонымен қатар біздің арна алдағы мерекелерге орай үлкен жеңілдіктер жариялауда. Жарнама коммуникация құралы, мәдени және өркениеттік тетіктер, техника мен технология арқылы ол қоғамдық байланыстардың дамуына өз әсерін тигізеді. Осы орайда арнамыздың жаңалықтар қызметі эстетикалық талғамға сай сапалы өнім дайындап жүрген жарнама бөлімінің ұжымын келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтайды. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қалада бірер күн бұрын бастау алған араб алдарының фестивалі осы айдың аяғына дейін қала және облыс тұрғындарын күтуде. Саудаға қойылған дауаға шипа болатын дәрілік қасиеті бар балдарды сатып алушылар саны қазірде аз емес екен. Нұркен Абдіров спорт кешенінде ұйымдастырылған бұл фестивальде біздің түсіру тобымыз болып қайтты. Араб алы ежелден халық арасында емдік үшін қолданатыны мәлім. Бал екі түрлі дайындалады. Оның бірі негізінде жалғыз өсімдіктен шырыны болса, екіншісі көп шырынды деп аталынады. Яғни бірнеше өсімдіктерден алынған шырын жиынтығын айтады. Осындай тағамның түрін бір арнаға ығыстырған дәстүрлі бал фестивалі жыл сайын өтіп келеді. Все продукция у нас можно продюсировать. Мұнда 40-тан аса ара балдарының түрлері бар. Айдың басынан шықтық, сауда қарқынды өтіп жатыр. Бал дерттің алдын алуға көп септігін тигізеді. Бүгінгі күнге дейін біраз мөлшерде тауар өтіп кетті. Ертең тағы арзандалған бал түрлерін күтіп отырмыз. Келіңіздер, мұндай мүмкіндік әрдайым бола бермейді. Арабалы жиынтығын саудаға шығарған кезден ақ тұрғылықты жерінің алысына қарамай, бал ордасына бірден түскен Елизавета мұнда келгеніме өкінбеймін дегенді айтты. Очень вкусно. Мен балды таңдап, талдап аламын. Оның дәмі көп нәрсені білдіреді. Балды сатып жатқанда құлағым шалғаннан бірден осында келдім. Ара балы түр-түрмен екен. Мен бұл өнімді тұмаудан қорғану үшін алдым. Бал өндіріп сатушылар балды сатып қана қоймай, оның емдік қасиетінің зор екендігін де тілге тиек етіп отыр. Оны тұтынушылар да жоққа шығарып отырған жоқ. Біз кәріліктің алдын сезген жандармыз. Мен 87 жастамын. Осы күнге дейін тек араб алымен дауа ем жасаймын. Дәріханадан дәрі алып көрмеппін. Дәл қазір бір емес бірнеше түрін алып отырмын. Қыстың қамын ойлап осы фестивальді асыға күтемін. Мұнда арзан және өзіңе керегін аласың. Емдік қасиеті мол диеталық тағам болып саналатын бал фестивалі ағымдағы айдың соңына дейін жалғасын таппақ. Бір келі алған қала тұрғын на екінші келі бал тегін берілетін болады. Келіңіздер, сапасы да, бағасы да қолайлы. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астанада өткен дзюдо күресінен әлемдік гран-при додасынан Кеншілер шаһарының палуандары олжалы оралды. 100 келі салмақ дәрежесінде Максим Раков алтыннан алқа тағынса, 66 келіде Жансай Смағұлов күміс жүлдеге қол жеткізді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Астана қаласында жалауын көтерген дзюдо күресінен гран-при жарысында 5 бірдей қарағандылық спортшы бақтарын сынады. Солардың арасынан екі палуанымыз жүлделерді қанжығаларына байлады. Бұл турнирде жеңіске жеткен спортшылар олимпиада ойындарын жолдамасына бір табан жақындай түседі. Соны ескерген ел дзюдосының серкесі Максим Рахып қарсыластарының барлығын жеңіп 300 ұпайға қол жеткізді. Финалдық кездесуде Петерсонды бір шидомен жеңдім. Оны мен 4 рет кездесіп, үшеуінде мен басым түскен болатынмын. Ол бір рет жеңді мені. Шабуылдап, жеңіс үшін бар күшімді салдым. Жаста болса біраз жарыстардың төрінен көрініп жүрген Жансай Сумағалыпта гран-придің күмісін олжалап, ел мерейін үстем қылды. Ол ақтық бәсекеде жапондық балуан Юки Хашигушидан ұтылды. Жарыста 4 спатқа кездестім. Бір спатқа Израиль палуанмен күрестім. Оны Юкамен шидомен еттім. Екінші спатқа поляк палуанмен күрестім. Олимпиадада 5 алған өте тәжірибелі палуан. Поляк палуан ұттым. Үшінші кездесуім Беларусь палуанын ұттым. Финалда японецпен күресіп. Сонымен қатар 73 келі салмақ дәрежесінде күрескен Қайрат Ағыбаев екінші кездесуінде сүрінсе, түйе палуан Ержан Шынкеев монғолдық Батулгаға есе жіберуге мәжбүр болды. Қазақстан ұлттық құрама командасы 2 алтын, 2 күміс, 3 қола жүлдені қанжығаларына байлап, жалпы командалық есептің көшін бастады. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше қалайық.